Сәлем достар, менің каналыма қош келіпсіздер. Менің каналыма тіркеліп, қолдап, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Бүгінгі жасайтын салатым көктем салаты. Біз көктем салатына қосатын құрамын помидор, қияр және піскен жұмыртқа, майонез қосамыз, жүгері қосамыз. Енді ең алдымен біз помидорымызды осылай турап аламыз. Сосын жұмыртқамызды тураймыз. Піскен жұмыртқа осылай турап аламыз. Және де қиярымызды да төрт-біріштеп турап аламыз. Ірілеу қылып турай беріңіздер, майда қылмай. Өте керемет салаттардың бірі болып шығады. Енді осылай қиярымызды да турап алдық. Осылай қиярымызды турап алдық. Енді бұған салат жапырақтарын қосамын. Салат жапырақтарын осылай турап қосып жібердім. Енді бұл салатымыз дайын. Біз енді жүгеріні қосамыз. Консервідегі жүгеріні қосып жібердім. Азғана бір 2-3 қасық қосасыздар. Сосын тұз саламыз. Одан кейін араластырып майонез саламыз. 2 қасық майонезімізді салып жіберіп, одан тағы араластырамыз. Өте және тез дайындалады, әрі витаминге толы салат. Және қонақ келгенде бірден жасай салатын салаттардың бірі. Өте керемет салат шықты. Сіздер де жасап көріңіздер. Енді салатымыз дайын. Енді салатымызды тарелкамызға салып жей берсек болады.